Медициналық авиация нысанындағы медициналық көмек Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрінің бұйрығымен бекітілген. Қағидаларға сәйкес, медициналық авиация нысанындағы медициналық көмек көрсету үшін мыналар негіз болып табылады. Пациенттердің медициналық картасының көшірмесі және медициналық авиация бөлімшесін үйлестіруші дәрігердің өтінімі бойынша жүзеге асырылады. Сондай-ақ, ұлттық орталық тегін медициналық көмек шеңберінде Қазақстан Республикасының халқына медициналық авиация желісі бойынша тегін медициналық көмек көрсететінін хабарлайды. Шетелдік медициналық ұйымдардағы Қазақстан Республикасының азаматтарын және қандастарды тасымалдау мынандай қағидалар бойынша жүзеге асырылады. Өздігінен тыныс алмаған жағдайда, комада жатқан пациенттер, медициналық көмекке мұқтаж жандар, жазатайым оқиға мен жарақаттардан зардап шеккендер, жергілікті рейстермен тасымалдауға мүмкіндік бермейтін кезде жүзеге асырылады.